Шымкентте әлемді алаңдатқан коронавируске қарсы сақтық шаралары күшейтілді. Еліміз бойынша карантин 30 тәулікке ұзартылды. Бүгінгі таңда шетел аралап келген 65 адам оқшауланған. Мегаполисте жұқпалы дерттің алдын алу шаралары жайлы тілшіміз Кенжехан Дүйсенбі тарқатып айтады. Сақтансаң сау боласың. Шымкентте қолға алынған сақтық шараларының барлығы аурудың алдын алуға бағытталған. Тойханалар, ойын сауық орталықтары карантин уақыты біткенше толық жұмыстарын тоқтатты. Мерекелік жиындарға да шектеу қойылды. Десекте, дәріханалар мен азық-түлік дүкендерінің жұмысына шектеу жоқ. Базарлардағы жұмыстар бойынша да, ол бойынша да сағат 11-ден 7-ге ғана дейін. Кешіресе 11-ден 5-ке дейін жұмыс істеу уақытысы белгіленді, және де сонымен қатар дезинфекциялық режимдерін сол нысан иесі толығымен жүргізуімен және сақтауымен бірге жүргізеді. Қоғамдық көліктер бойынша да қала әкімдігі ол тапсырма берілді. Мына транспорттық компаниялардың барлығы өз автобустарына дезинфекциялық шараларын жүргізіп, ары қарай рейстерін жалғастыру міндетті түрде. Айтқандай, шетелден келген 65 шымкенттік оқшауланған, олар қаладағы жұқпалы аурухалар ауруханасы мен Атамекен жауапкершілік шектеулі серіктестігінің оңалту орталығына орналастырылған. Абырой болғанда олардың арасында коронавирус белгілері анықталған жоқ. 5 наурызда оқшауланған шымкенттіктер 14 күн мерзімінен кейін үйлеріне қайтады. Аурудың алдын алу үшін әр адам жеке гигиенаға мән берсе жеткілікті, дейді мамандар. Тек қана ол жабық бөлмеде, көп адам шоғырланған жерде, сол жерде ғана киіп, өзінің қорғануға киюге болады. Біріншіден, ең бірінші бетпердені науқас адам кию керек, соны мен ары қарай бұны таратпайын деген жаңағы мақсат қойып. Сырттан келгенде міндетті түрде қолды шайып, антисептикалық құралдарды пайдаланған абзал. Сонымен қатар жабық бөлмелерде, көпшілік шоғырланған орталарда бетперде тағу міндетті. Аурудың алдын алу үшін көпшілік көп шоғырланатын орындарда арнайы бетперде тағып жүру керек. Алайда Шымкент тұрғындарының ішінде бетперде тағып жүрген кісілердің қатары неген саяқ. Шымкенттіктер төтенше жағдайға әлі де бей-жай қарайтын секілді. Өз өміріне алаңдап сақтанып жүргендер қатары жоқтың қасы. Үйде отырсын деп оқудан босатылған оқушылар мен студенттерді де көшеде көптеп кездестіруге болады. Осы олқылыққа жауапты мамандар назар салса игі, дейді санитарлар. Кенжехан Дүйсенбі, Нұрғожа Мамелов, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.